Шығарылым жалғастырамыз. Қорқыт ататында Қызылорда университеті жаңа оқу жылын жағымды жаңалықтармен бастады. Мәселен, жасанды интеллект институтына биыл алғаш рет мемлекеттік грант негізінде 100 студент қабылданды. 5-ші оқу ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Жаңа жылыжай салынып, ботаникалық бақ абаттандырылуда. Іргелі оқу орындағы осы және өзге де жұмыстар туралы келесі бейнематериалда. Қорқыт ататында Қызылорда университетінде биыл жасанды интеллект институты ашылды. Сеул ұлттық техникалық университеті соңғы үлгідегі 190 компьютер, 8 сервер алып берді және 5 зертхана жабдықтады. Мұнда студенттер информатика, киберқауіпсіздік, компьютерлік бағдарламалау және бағдарламалық қамтамасыз етуді әзірлеу, ақпараттық жүйелер бағыты бойынша жан-жақты білім алады. Оларға қойылатын талап жоғары, ең бірінші ағылшын тілін жетік білуі тиіс. Бірінші қыркүйектен бастап ағылшын тіліне екі есе күш салып оқып жатыр. Кәріс тілінің дәрістері болады. Және де дәрістердің көбісі ағылшын тілінде өтеді. Мамандандырылған дәрістер. Және де басқа дәрістер, мысалға Қазақстан тарихы, басқа физика, математика барлығының ішінде силабустарын бәрін біз өзгеріске енгіздік. Оның барлығының ішінде жасанды интеллектпен осы практикалық жұмыстар барлығы сонымен жасалатын деп барлық силабустарын өзгерттік. Яғни қазірден бастап бірінші курсқа оқуға түскен студенттеріміз ол үшінші, төртінші курстарын күтіп жүрмейді. Бірінші күннен бастап олар жасанды интеллектке соның мүмкіншілігін пайдалануға кіріп кетті. Бұл жерде жасанды интеллект институтында біз тек қана ғылым ғана осы білім ғана беріп қоймаймыз, бұл жерде ғылыммен де айналысамыз. Осы Қазақстандағы белді университеттердің бірі Назарбаев университетіндегі жасанды интеллект лабораториясы бар. Сол жерге біз өз студенттерімізді жаздық лагерьге жібереміз. Тілді толық меңгерген студенттер қос диплом бағдарламасы бойынша Сеул ұлттық ғылым және технологиялар университетінде білімін жалғастырылады. Сондықтан жасанды интеллект институтында еліміздің әр өңірінен талапкерлер келіп білім алуда. Ақпараттық қауіпсіздік мамандығын таңдадым. Өйткені Қорқыт Ата университетін туралы естідім да, Кореямен байланыс туралы. Жаңа инновацияларды меңгеруге мүмкіндік береді. Сол менің болашақта мақсатым таңдаған салама қарағанда ақпараттық қауіпсіздік Қазақстанға деген көп көмектеседі. Тағы бір жаңалық. Университет ғалымдары еліміздің ғылым және жоғары білім министрлігінің қаржыландыруымен 5 жоба ұтып алды. Бұл жобалар медициналық, синтетикалық химия және экология салаларына бағытталған. Енді бұл жобалардың негізіне келетін болсақ, жаңа синтетикалық, органикалық синтез жүргізу арқылы соның негізінде жаңа биологиялық белсенді заттар алу негізгі бағыты мынау жаңағы әртүрлі ісік ауруларына емдеуге пайдаланатын заттар. Қазіргі таңда ісік ауруларын емдеуге қолданылатын заттар негізі жалпы адамзатта адамның ағзасында мына клеткалардың дамуын тоқтатады. Сосын мына химиялық емдеуде көбіне байқап жатасыздар, адамның шаш түсуі басқа да қосымша кері әсерлер болып жатады. Ал біздің бағытымыз сол кері әсерлерді төмендету және әсер етуші заттарды қажет адамның науқастанып тұрған жеріне жеткізу. Ал Толыбек Қуанышбаев атындағы ғылыми білім беру орталығында химия биология бағытында қолданбалы зерттеулер жүргізіледі. Орталық мамандары студенттермен бірлесіп, алғаш рет жасыл химиялық өнімдер жасапты. Яғни жылқы майы мен қойдың құйрық майын қолдана отырып, табиғи емдік қасиеті бар жақпа майлар шығарған. Нәтижелеріміз жаман емес. Біз алғашқы Алматы қаласындағы сынақ орталығынан алғашқы протоколдарды, хаттамаларды алып отырмыз. Ешқандай қауіпті элементтер, қауіпті заттар жоқ құрамында, және сақталу мерзімі міне 2 жыл өтті, құрамы өте жақсы болып табылады. Енді бұдан басқа біз әсіресе мына бүгінгі таңдағы химия педагогтарын даярлаудағы басты тренд бұл әлемдік жасыл химиялық бағытта білім беру. Сол жасыл химия бұл қоршаған орта мен адамға еш зиян келтірмейтін өнімдер жасау, процесс жасау, оны жетілдіру бағытындағы бұл химияның жаңа революциялық ойлау философиясы болып табылады. Университет ғалымдары мұнан бөлек су тапшылығы мәселесін шешу мақсатында төгінді суларды өңдеп кәдеге жарату жобасын қолға алған. Бүгінде бұл жұмыстар өз нәтижесін беруде. Оның бағыты негізінен осы төгінді суларды тазартып, қауіпсіз жағдайда мал азығы дақылдарын өсіру мен ағаш өнімдерін өсіруге негізделген. Соның есесінен Қызылорда облысының экологиялық және мал азықтық проблемаларын ғана шешіп қоймай, су ресурстарын тиімді пайдалану проблемаларын қарастырып жатыр. Қызылорда облысында негізгі проблемалардың бірі ол су тапшылығынан бөлек қазіргі су ресурстарымен қамтамасыз ететін кадрлық проблема. Кадрлық проблемалардың ең негізгісін біз жаңа өндіріс орындарымен сұраған кезде неге бұл салаға бітірген азаматтар толық келмейді десек, олардың негізгі проблемалары олардың әлеуметтік жағдай, яғни жалақысының төмендігіменен тоқтатады су шаруашылық басқармалары.
сондықтан бұл сұрақты оларды жете назарға алып, ұсыныстар беріп жатыр. Яғни болашақта ол мамандықты таңдайтын азаматтарды шақыру негізгі бағыт болып отыр. Биылғы таңда біз осы мамандық бойынша 33 білім грант негізінде студент қабылдадық. Биылдан бастап университеттің ботаникалық бағына жан бітті. Жалпы көлемі 5 гектарды құрайтын саябаққа сәндік және жеміс ағаштары отырғызылып, жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жасыл желекке бөлінген аумақ тұрғындардың жайлы демалыс орнына айналмақ. Ботаникалық бақта 2 блоктан тұратын жылжай орналасқан. Қазір мұнда қиярдың 3 түрі және тайландтық қауын сорты егіліп, сынақтан өткізіліп жатыр. Алдағы уақытта тағам ретінде пайдаланатын көк шөптер мен гүл отырғызу жоспарлануда. Жалпы қазіргі өсімдіктердің жағдайы жаман емес. Қазір гүлдеу фазасына, қазір түйнектеу фазасына беріпті. Қазір толықтай түйнектеу фазасында тұр. Енді келешекте біз негізгі ойымыз бұл жылжайларда Қызылорда облысында бізге мынау көк шөптер дейміз ғой, әртүрлі мынау зелендермен қамтамасыз ету және де осы әртүрлі гүлдердің өсіріп осы гүлдерді көбейту мәселесіне не біз келешекте назар аударамыз. Сонымен қатар мынау ағаштардың түрлерін де келешек шығаратын боламыз. Негізгі мақсатымыз енді біз қазір бұның барлығын мынау ғылыми жобаға ұсынатын боламыз келешекте. Егер де әрине жоба қолдау тапса, біз әрі қарай бұл бізге шамалы ғалымдарға бір үлкен көмек болады, үлкен демеу болар еді. Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде студенттердің білім алуына бос уақытын тиімді өткізуіне барлық жағдай жасалған. Оқу орнында бүгінде 10500 білім алушы болса, олардың 4902-сі мемлекеттік грант негізінде оқиды. Жаңа оқу жылы қарсаңында 300 орындық жатақхана ашылды. Бәсекеге қабілетті білім ордасында оқимын, көңілге тоқимын, білікті маман болып шығам деген жастарға мүмкіндік мол. Әкімжан Жолтаев, Талғат Әлменов, Еркебұлан Жөкенбаев, Қызылорда телеарнасы.